Франциялық кәсіпкерлер Қазақстанға салатын инвестицияны көбейтеді. Бұл туралы Парижде өткен іскерлік кездесуде еліміздің сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахманов мәлімдеді. Қазақстан жаңғыртудың үшінші кезеңіне қадам басты. Біздің елге қаржы құйып, жаңа жобаларды жүзеге асырам деген шетелдік бизнес өкілдеріне барынша қолдау көрсетіледі, дейді министрлік басшысы. Француздық іскер азаматтардың Қазақстанға қызығушылығы басым. Олар әсіресе Маңғыстау облысында теңіз суындағы тұз мөлшерін азайтуға қатысты инвестициялық жобаны іске асыруға ниетті. Сонымен қатар елдің ең алдыңғы қатарлы компаниялары Экспо 2017 халықаралық көрмесінде өз жұмыстарын көрсететін болады. Қазақстан мен Франция арасындағы бизнес әріптестік өте жоғары деңгейге жетті. Сіздің елге біздің бизнесмендер құйып жатқан инвестиция көлемі барған сайын артып келеді. Бұл екі жаққа да тиімді. Іскерлік балансымыз арта түсетініне сенімдімін. В Казахстане мы уже являемся... Біздің Қазақстанға келгенімізге 6 жыл болды. Ақтауға суды тазартуға қажет құрал-жабдықтар жеткіземіз. Қазір екі жобамыз бар. Соларды жүзеге асырсақ деп жоспарлап отырмыз. Екеуде сумен қамтамасыз етуге қатысты. Тіршілік көзін үнемдей отырып, Ақтау мен жаңа өзен тұрғындарына, өндірісік орындарына тұщы су жеткізіп берсек дейміз.